Біз динозавр болып қалыппыз. Мінекей осындай қалжың айтылды. Енді жарнама кезінде бұл Ғани Мырза мен Ботаға қатысты. Бұл дегеніміз 25 жыл бір-бірлеріңізді танисыздар. 22 жыл болды үйленгендеріңізге. Қандай күшті. 22 рет ұрыстыңыздар ма? Болады ғой, енді өмір болғаннан кейін талай нәрсе бастан өткеріп жатырмыз. Кім жеңеді? Өмірдің ашысында. Кім қалай шешетін мәселе? Кім бастаса, кім кінәлі болса, сол кешірім сұрайды. Кешірім сұрай аласыздар ма бір-бірлеріңізден? Әрине. Ренжіп қалма деген әндер. Иә, біздің ренжіп қалма деген әніміз бар, сондықтан да. Ол ұзақ уақытқа шыдай да алмайсың ғой. Ренжіскен кезде тезірек татуласын келіп тұрады. Тез көңіліне алып қалады. Қыздар өкпелегі үш келеді. Айт, өкпелегі үш баласыз ба арасында? Енді бұл қыздарды, енді екеуміз бірге оқыдық. Иә. Шымқаладағы мәдениет институтының түлектеріміз, әл-фараби атындағы. Сонда жастық шағымыз 95-ші жылы. Сол жыл үйлендік. 93-94 жылы 47-ші мектеп бар ғой, сол жаңағы институттың қасындағы. Сол жерде 94-ші жылы тамамдады. Терезеден қараймыз. Мұхасандар өтіп бара жатады. Бірге оқыдық. Сол мұхасандар жатақханада бірге жатады. Сонда айғалымызды тығып қаламыз. Оның бір сары несі бар, костюмі бар, студент, әдемі жігіт. Ол өзі сол кезде жұлдыз ғой. Иә, сол кезде біздің үстіміз жұлдыз. Демек қасында сіздер де болған екенсіздер ғой. Сіз басқан топырақтың бәрін бірге басып жүріппіз ғой сол жерде шаңдап. Аллаға шүкір. Содан екеуміз бір топты оқыдық, одан кейін достығымыз ары қарай махаббат құласты. Бітіретін жылы қол ұстасып, судай тасып, өтсе өмір осылай, арман бар ма шіркін ай деп қол ұстасып, дипломымызды алып, бірге болашаққа қадам бастық. Дипломмен бірге ауылға алып бардым десейші. Қызыл дипломмен бірге ауылға алып қашып кеттім ғой. Алып қашып кеттің соның өзінде. Бірақ келісіп. Келісіммен. Мойындап отыр дейді өзі.